әкелер, аталар, бауырлар. Сіздерге керемет 7-ші маусым отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Биыл отан қорғаушылар мерекесіне 30 жыл. Аға ұрпақпен жас буынның отанымызды қорғап, қызметті айтулы үлес қосқаны үшін үлкен алғысымыз шексіз. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, мол бақыт және бейбіт ғұмыр тілейміз. Дорогие наши мужчины, отцы, деды и братья, поздравляем вас с замечательным днем 7 мая, с Днем защитника Отечества. В этом году празднику защитников Отечества исполняется 30 лет. От всего сердца желаем здоровья, чистого и ясного неба над головой, прямых и ровных дорог, любящих вас сердец, светлых мыслей, здоровья, смелости и отваги. Сіздерді 7-ші мамыр отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметіне айтулы үлес қосқанына біз әрқашанда мақтан тұтамыз. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан игі қызметтеріне табыс, отбасыларына амандық, дендеріне саулық, мол бақыт және бейбіт ғұмыр тілейміз. Отан тарих, отан тері жасаған елін ел халқың, отан өлең, отан жері көтерген көпке ел даңқын. Отан осы достарым көңілге мініп кие біл. Отан деп өз жас қауым, оны ардақтап сүйе біл. Бақытты болып жүргенім, сенің атқан ұлы отан, елім менің тірегім, құшағыңда гүл отан. Шығысыңнан арайлап, құлып атқан туып отан, сенен бақыт тарайды, баршамызға ұлы отан. Сатылмайтын қуатым, тірегімсің сен отан. Мәңгі соғып тұратын жүрегімсің отан. Отан сенің атанаң, отан досың бауырың, отан өлкең астанаң, отан аудан ауыл. Қарлы күшті жауынгерлер мен ардагерлері, сіздерді отан қорғаушылардың 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз.